Баршаңа сәлем оқушылар, сендермен бірге Нұрдәулет ағайларың. Бүгін біз наурыз ұбытысында келген тригонометриялық байланысты күрделі есепті бірге талдайтын боламыз. Әрмен қарай өтпес бұрын каналға подписаться етіп, лайк және комментарийден аяма қарашы. Бұл бізде каналымыздың әрмен қарай дамып өсуіне үлкен ықпалын тигізеді. Ал ендеше біз бастаймыз. Бізге осындай бір қызық есеп берілген екен, осы теңдеуді бізге шешу керек. Хорошо. Жалпы бұл теңдеудің шығарудың бірнеше әдісі бар, сол бірнеше әдісін мен сіздерге көрсетіп кететін боламын. Ең бірінші біз тригонометрияда қосымша бұрыш енгізу әдісі деген әдіс бар, сол әдіс арқылы шығаратын боламыз. Яғни ол қалай? Косинустың алдындағы коэффициенті b, синустың алдындағы коэффициенті a деп аламыз да, Пифагор теоремасы арқылы цыны тауып аламыз. Сонда бізде минус 5-тің квадраты қосылған 12-нің квадраты е. Сәйкесінше 25-ке 144 қоссақ 169 шығады, а ол түбірдің астынан 13 болып шығады деген сөз. Енді келеміз де теңдеуіміздің бүкіл жерін 13-ке бөліп жібереміз. Хорошо? Сонда бізде болады 12 бөлінген 13 косинус x азайтылған 5 бөлінген 13 синус x тең болады 13 пен 13 қысқарып синус 3x-тің өзі қалады екен. Енді бұл жерде бізге мынадай бір формула еске түсіп тұр. Так, жасылмен бояп қояйық. Яғни синус альфа косинус бета азайтылған косинус альфа синус бета деген. Жинап жіберетін болсақ, синус жақша ішінде альфа азайтылған бета, иә. Енді сәйкесінше біз былай алсақ болады да, синус альфаны 12 бөлінген 13 деп алайық. Косинус бетамыз ол косинус x-ке тең. Косинус альфамыз 5 бөлінген 13, синус бетамыз ол синус x-ке тең. Енді қараңдар, мен былай жазайын. Синус альфа тең 12 бөлінген 13, иә. Маған осы жерден альфаны тауып алуым өте маңызды. Жалпы мен есепті синус арқылы, косинус, тангенс, катангенс арқылы шығарсам болады. Мен бірақ синус арқылы шығарайын, хорошо? Енді қараңдар, синус альфам 12 бөлінген 13-ке тең болса, онда екі жағымен арксинус деп жіберейінші. Екі жағымен арксинус деп жіберетін болсам, арксинус 12 бөлінген 13. Сонда арксинус пен синус бір-біріне кері функция болғандықтан қысқарады, альфа неге тең болады? Альфа арксинус 12 бөлінген 13-ке тең болады. Яғни мен альфаны тауып алдым. Ол не үшін десеңдер, қазір мен сендерге көрсетемін. Сонда енді мына формулаға бізде точно келеді уже. Мына формулаға точно келеді. Яғни қараңдар, бізде синус, так, альфа деп отырғаным менде арк синус 12 бөлінген 13-ке тең. Хорошо, көбейтілген. Косинус бета мол менде косинус x азайтылған. Косинус дегенде альфаның орнына нені қоямын? Арк синус 12 бөлінген 13. Хорошо, көбейтілген синус x. Енді қазір жинап жіберетін болсам, менде так, альфа деп отырғаным арк синус 12 бөлінген 13 азайтылған бета деп отырғаным ол x, яғни мен осылай қысқаша жинап жіберсем болады деген сөз. Сонда мына өрнекті мен былай жазам. Синус деймін, жақша ішінде арк синус 12 бөлінген 13 азайтылған x, иә, ол тең болады неге? Синус 3x-ке. Енді әрмен қарай мен осы өрнекпен жұмыс жасайтын боламын. Енді қараңдар, мен қазір жақшан ішінен минус таңбаны шығарып жіберетін болсам, не болады менде? Минус таңбаны жақша сыртына шығаратын болсам, синус жақша ішінде x азайтылған арк синус 12 бөлінген 13. Ол тең болады неге? Синус 3x-ке. Енді бұл өрнекті мен оңға қарай жіберетін болсам, менде синус 3x қосылған синус жақша ішінде x азайтылған арк синус 12 бөлінген 13. И ол тең болады неге? 0-ге. Әрмен қарай уже мына формуланың көмегімен шығаратын боламын. Так, қалғандарын давайте мына жерлерін өшіріп қоя салайын. Бұл маған керек емес, бұл өрнектер. Так, сына өрнек маған керек емес. Жеймен-жеймен былай өшіріп қойсақ жеткілікті. Енді қараңдар, сонда формула қоямын. 2 синус 3x қосылған x азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 бөлінген 2. Одан кейін косинус 3x азайтылған бета деп отырғаным x азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 и бөлінген 2. Ол тең болады екен 0-ге. Жақшаны ашып жіберсек, минус x плюс арк синус 12 бөлінген 13 болады. Сонда менде қорытындысында мына көбейтілген 2 теңдеуінің оң жағына қарай 0-ге бөлу болып барады ғой. Сонда менде не қалады екен? Сонда менде синус 4x азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 бөлінген 2, одан кейін косинус 2x қосылған арк синус 12 бөлінген 13 и бөлінген 2 тең болады екен
0-ге, ортасында көбейту таңбасы бар. Енді әрқайсын жеке-жеке 0-ге теңестіріп шығамын. Давайте мен мына жерден өшіріп тастаймын. Так, бізге бос орын керек. Так, мына жерден өшіріп тастаймын и осы жерде музыкальный пауза деп елестете беріңіздер. Хоп-хоп-хоп, и халай хоп. Так, сонда менде синус 4х азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 бөлінген 2 ол тең болады 0-ге. Бұл бізде дербес жағдай. Қашан 0-ге тең болатын еді? Жазып қойық. 4х азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 бөлінген 2 тең болады. Так, бізде 0-ге тең пен кезінде. Пен кезінде вот. И бөлімінде 2 мында көбейту болып барады. Сонда 4х азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 тең 2 пенге. Оңға қарай өткен кезде бізде 4х тең болады. Арк синус 12 бөлінген 13 қосылған 2 пен. Енді өздеріне білесіне мына жерде n тиісті z-ке ғой. Иә, бұл баяғыдан бар и так та. Бір әрі жазып қойсалық. Сонда әрмен қарай көбейтілген 4-ім бөлі болып барады. Сонда менде x-ім тең болады. 4-тен 1 арк синус 12 бөлінген 13 қосылған пен бөлінген 2. Бұл бірінші жауап. Мінекей. Енді қараңыздар, немесе есепте былай болуы мүмкін да, арк синуспен емес, мүмкін арк тангенспен берілуі мүмкін. Яғни біз білеміз ғой, бағана синус альфамыз 12 бөлінген 13-ке тең болды, иә? Мысалы, енді альфа бұрышының синус дегенім а бөлінген c ғой. Осы жерден b-ны тауып алсам болады. Ол мысалы 5-ке тең. Енді есепті жалпы тангенс бойынша шығарсақ та болады, яғни альфа бұрышының тангенс дегенім а бөлінген b ғой. Қарама-қарама жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасына тең. Яғни 12 бөлінген 5 деп жалпы альфа бұрышын мен арк тангенс 12 бөлінген 5 деп жазсам да болады. Яғни арк синус 12 бөлінген 13-тің орнына даже арк тангенс арқылы жазсақ та болады. Егер, конечно, есептің жандай варианттарында сондай бір вариант болса. Так, мына өшіріп қойсаламыз. Енді бұл сіздерге бір қосымша информация болсын деген оймен айтқан болатынмын. Так, біз енді бір x-іміз табылды, енді барып екінші x-ті тауып алайық, хорошо? Так, екінші x-ті тауып аламыз. Так, енді 10 жазу үшін давайте мына жерге өшіріп тастайық енді. Так, мына жерге өшіріп тастайық. Қазір мен екінші жолын көрсетемін сіздерге. Иә. Енді ұлттық бірыңғай тестілеуде әйтеуір сол варианттардың біреуі болады. Міндетті түрде соны сіз белгілесеңіз, вообще қателеспейсіз. Так, өшіріп тастайық. Ал кеттік екіншісі менде. Так. Косинус 2x қосылған арк синус 12 бөлінген 13 и бөлімінде 2 тең болады 0-ге. Бұл дербес жағдай. Косинус 0-ге тең болатын еді қашан? Арк синус 12 бөлінген 13 дейм. И бөлінген 2 тең болады. Так, 0-ге тең болады. Пи бөлінген 2 плюс пика да, е? Біз пи-ді пайдаланып қойдық, енді пиканы пайдаланайық. Бөлімінде 2, мұнда көбейту болып барады. Сонда 2х қосылған арк синус 12 бөлінген 13 тең болады. Пи қосылған 2 пикаға. Иә. Так, енді әрмен қарай тажы өшіре берейік тоже. Орын жетпей жатырген бізде. Так, былай өшіре береміз. Хоп. Хоп, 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 хоп. И мына жерде өшіріп тастайық. До конца ғой енді. Сонда плюс арк синус 13-тен 12 10-ға қарай өтеді де. Пи азайтылған арк синус 12 бөлінген 13 қосылған 2 пика. Көбейтілген 2-м бөлі болып барады. Сонда менде x тең болады пи бөлінген 2 азайтылған 2-ден 1 арк синус 12 бөлінген 13 қосылған пика. Яғни бұл бізде x-тің екінші бір жауабы екен. Яғни осындай варианттар болса, осыны белгілесеңіз болады. Бұл жалпы осы есепті шығарудың бір жолы. Енді қазір сіздерге екінші жолын көрсетем. Так что мұқият қарап алыңыздар, хорошо? Мен бұл жердегі барлық мәліметтерді өшіре беремін. Ал өшірем. Енді бұл жерде дәл жаңағыдай. Ең бірінші біз косинус х-тің алдындағы коэффициентті b деп аламыз. Синустың алдындағын a деп аламыз. Сөйтіп бірінші Пифагор теоремасы арқылы c-ны тауып аламыз, иә? Бұл конечно бізде 13-ке тең. Теңдеудің барлық жерін 13-ке бөліп шығамын. Сонда менде 12 бөлінген 13 косинус х азайтылған 5 бөлінген 13 синус х тең болады неге? Синус 3х-ке. Енді қараңдар, менде тағы да мынадай бір формула бар. Яғни косинус альфа көбейтілген косинус бета азайтылған синус альфа көбейтілген синус бета деген. Жинап жіберетін болсақ, косинус альфа плюс бетаға тең. Енді біздің жағдайдағы
Так, мінекі косинус альфа деп отырғанымыз. 12 бөлінге 13-ке тең, косинус х-іміз. Косинус бетаға тең, 5 бөлінге 13-іміз синус альфаға тең, синус х-іміз синус бетаға тең. Хорошо. Енді давайте косинус альфа дейді, иә? Давайте есепті косинус арқылы шығарсақ та болады. Синус, тангенс, котангенс. Разница жоқ. Енді оқушылардың айтуы бойынша варианттарда синус берілген екен, сол үшін давайте синус арқылы шығарайық. Яғни синус альфа тең болады неге? 5 бөлінген 13-ке. Сонда енді мен қазір екі жағын арксинус дейтін болсам, арксинус, жақша ішінде синус альфа тең болады неге? Арксинус 5 бөлінген 13-ке. Синус пен арксинус бір-біріне кері тригонометриялық функция болғандықтан қысқарып кетеді. Альфа тең болады неге? Арксинус 5 бөлінген 13-ке. Сонда қазір формулаға мен қоятын болсам, мінекей не болады? Жазам. Косинус дейм, альфа деген менде арк синус 5 бөлінген 13. Хорошо. Одан кейін косинус х азайтылған синус альфа деп отырғаным арк синус 5 бөлінген 13 и көбейтілген синус х. Вот ол неге тең болады? Жинап жіберетін болсақ, бізде косинус альфа деп отырғаным арк синус 5 бөлінген 13 и қосылған неге? Х-ке. Вот. Яғни мен уже мынаның орнына не деп жазсам болады? Давайте мен оны көк бастымен жазайын мына жерге. Яғни оның орнына мен жай ғана косинус деймінде арк синус 5 бөлінген 13 қосылған х-ке жазып қоямын. Ол тең болады неге? Синус 3х-ке. Вот мінекей менде осындай бір теңдеу пайда болды. Енді қараңдар, мен оқушыларыма айтқан болатынмын, кері тригонометриялық функция деген тақырыпты өткен кезде, мысалы косинус альфа тең болады синус бетаға. Қашан? Конечно, егерде альфа және бетта бұрыштарының қосындысы пи бөлінген 2-ке тең болса. Оған мысал қандай? Мысал, косинус пи бөлінген 6 мен синус пи бөлінген 3-е. Екеуінің мәні бірдей ғой, бірдей. Еще осы екеуінің бұрыштарын қосатын болсаңыз, сізде қанша шығады? Пи бөлінген 2 шығады. Тағы да бір мысал, косинус пи бөлінген 4, мысал, тең болады синус пи бөлінген 4-ке. Және де осы жердегі екі мәнін қосатын болсаңыз, сізде бәрібір пи бөлінген 2 шығады. Вот, яғни бізде мына теңдік орындалып тұр ғой, орындалып тұр. Так, мына жерге өшіріп тастаймын. Так, өшіріп тастаймыз. Керек емес. Так, так, так. Хоп, хоп, хоп. Хопа. Енді қараңдар. Сонда менде альфа деп отырғаным арк синус 5 бөлінген 13 қосылған х, ал бетта деп отырғаным ол менде 3х. Альфа и бета деп отырамыз 3х. Екеуінің қосындысы получается пи бөлінген 2-ні білдіреді екен. Сонда менде 4х тең болады пи бөлінген 2 азайтылған арк синус 5 бөлінген 13 көбейтілген 4 бөлу болып барады. Яғни х тең болады неге? Пи бөлінген 8 азайтылған 4-тен 1 арк синус 13-тен 5-ке. Яғни есептің жауабын біз осылай алсақ та болады екен. Яғни осы есепті біз екі әдіс арқылы шығара аламыз. Екеуі де бізде орынды. Қайсысының жаңдай есепте варианты келеді, соны белгілесеңіз болады. Ендіше келесі видеомызда көріскенше, барлығыңызға чао, какао.